ауыл аманаты атын естісең жүрегің елжірейді. Үкімет 100 миллиард теңге бөліп, ауыл аймақ кәсіпкерлерін қолдайтын бағдарлама ойлап тауыпты. Алайда аманатқа қиянат жасап жүрген жоқпыз ба? Халықтың қолы шынымен сол қаржыға жетіп жатыр ма? Әлде әкім қараның креслосын ұстайтындар өзара бөліске салып жүр ме? Кәсіпкерлікті дамыту ел экономикасының дамуына жол ашады. Жыл басынан бері президент Қасым Жомарт Тоқаевтың бастауымен біршама бағдарлама жолға қойылып жүзеге асырылды. Ұлттық жобалар шеңберінде үкімет кәсіпкерлерді қолдау үшін 290 миллиард теңге бөлді. Субсидиялау, кепілдендіру және жеңілдетілген несие берусіне даму қоры жетекшілік етті. Биыл субсидиялау бойынша өңдеу секторына, көлік, қойма және білім салаларына басымдық берілген. Қоры 12 мыңнан астам жобаның 973 миллиард теңгеге несиесін субсидиялады. Кепілдік алған жобалар саны 8 мыңға жуықтаған. Ал 3 мыңға жуық бизнесменге 164 миллиард теңге жеңілдікпен кредит рәсімделген. Қаржыны жеңілдікті шарттармен несие ретінде береді. Несиені жаңа бизнес ашуға және жүріп тұрған бизнесті дамытуға инвестиция немесе айналым қаражаты үшін алуға болады. Мысалы, өңдеу өнеркәсібіндегі шағын және орта бизнес өкілдері бар болған 6%-дық несиені 10 жылдық мерзімге дейін ала алады. Сондай-ақ, биыл ауыл аманаты бағдарламасы іске қосылды. Оған 100 миллиард теңге бөлінген. Яғни ауыл тұрғындары өз кәсібін ашу үшін не жүріп тұрған кәсібін кеңейту үшін осы жоба арқылы 2,5%-бен несие рәсімдей алды. Мәселен, Байзақ ауылының тұрғыны Рахымбегін Карбаев егін егіп, несібесін көріп жүргеніне 10 жылдан асыпты. Ауыл аманаты жобасы аясында несие алып кооператив ашқан. Өте күшті ауыл аманаты жобасы өте күшті ашылыпты. Соның арқасында мына ауылымыздың азаматтары қол жетпейтін нәрсеге қол жеткізіп жатыр. Өте тиімді бағдарлама. Пилоттық жоба өте күшті ашылған. Наурызда кәсібін дөңгелетем деген жастарға 2,5%-дық кредит беру жобасы басталды. Қаражатты аграрлық несие корпорациясы 5-7 жылға 5 миллион теңгеге дейін береді. 2023 жылға бюджеттен 29 миллиард қарастырылған. Бүгінде 5,5 мың азаматқа кредит мақұлданып, бюджеттің біразы игерілді. Мамандардың сөзінше, бағдарлама аясында мегаполистер мен оңтүстік өңірлердің жастары белсенділік танытқан. Көбінесе ана мал шаруашылығы бағытында несиелер көбінен беріледі. Егер мысал ретінде айтар кері болсақ, 26 миллиард теңге игерілген ішінен 13 миллиард осы мал шаруашылығы бағыты бойынша қаржыландырылған. Сонымен қатар ауыл шаруашылығына қатысы емес бизнес түрлеріне айтар кетер болсақ, бұл Еңбек министрлігі аталмыш жобада берілетін несие сомасын 10 миллионға дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Әзірше қаралымда. Сомасын қазіргі кезде Еңбек министрлігі 10 миллион теңгеге дейін көтеру бойынша мәселені көтеріп жатыр. Қазіргі бұл мәселе үкіметтің қарауында. Негізгі мәселе жаңа кепілге қойылатын мүлік сомасы өте жоғары. Халықтың әлеуметтік осал топтары да қолдаудан құр қалмады. Бұл санаттағы азаматтарға бизнес ашу үшін 400 айлық есептік көрсеткішпен, яғни шамамен 1 миллион 300 мың теңге мөлшерінде 9 мыңнан астам мемлекеттік грант берілді. Осының арқасында жаңа тігін шеберханалары, наубайханалар, сұлулық салондары, сүт өндіру және басқа да кәсіпорындар жұмыс істей бастады. Айта кетейік, бұл конкурсқа өтінім кезекте.кз платформасы арқылы қабылданады. Сайтта барлық талаптармен таныса аласыздар. Жалпы 2023-те бизнес өкілдеріне бағытталған ұлттық жобаларға тоқталып қорытындыладық. Алдағы жылы аталған мүмкіндіктерден қалыс қалмаңыздар. Динара Жарқынбек, Евразия, бірінші арнасы.